Анимация өнеріне терең үңілмес бұрын, ең алдымен сен анимация маған не үшін керек? Мен онымен қандай мақсатта айналысамын деген маңызды сұраққа шынайы жауап беруге тырыс. Бұл өнерге адамдар түрлі мақсатпен келеді. Бүгін біз сендермен солардың жиі кездесетін 3 түрін талдап көреміз. Ассалаумағалейкум, құрметті достар, бұл Ара Академиясы. Біздің бірінші адам анимацияға өз еркімен емес, қасындағы жүрген біреудің ықпалымен келеді. Әдетте ол жұрттың бәрі жасап жүрген, мен де бір жасап көрейін. Бәлкім қолымнан келсе ары қарай жасап кетермін, болмаса қоя салармын деген уақытша ниетте жүреді. Бұндай ниетте, бұндай уақытша ойда жүрген адамның анимация өнерінің шегіне жетуі, шыңына жетуі екіталай. Себебі қалай бұл адамның анимацияға деген уақытша қызығушылығы басылса, дәл сол уақытта ол анимацияны тастап кетеді. Ал екінші адам бізде анимацияға табысты ойлап келеді. Оның ойынша ол мен азғантай ғана уақыттың ішінде анимацияны игеремде үлкен ақша табам деп ойлайды. Әрине, ақша деген маңызды нәрсе, дегенмен өзіңнің сүйіктісімен айналысу одан да маңыздырақ. Сен көп ақша табу үшін ең аз дегенде білікті маман болуың керек. Ал анимация өнерінде сен білікті, мықты аниматор болу үшін саған кем дегенде 2-3 жыл аянбай тер төгу қажет болады. Тәжірибесіз, білімсіз маманға ешқандай студия, ешқандай тапсырыс беруші үлкен қомақты еңбекақы төлемейді. Ақыр соңында бұл ақшаны көздеген адам өзіне керек, өзінің мақсат еткен ақшасын таба алмай, ауыр жұмыстан, ұзақ уақыттан ертелгеш күйіп кетуі мүмкін. Үшінші адамымыз анимацияға шын ғашық болып келеді. Анимацияның шын жанкүйері болады. Әдетте ол өз күшімен ізденіс үстінде, даму үстінде жүрген адам болып келеді. Оның бар мақсаты мықты маман болу, керемет туындылар жасау, осы салаға бір үлкен пайдасын тигізіп кету. Осындай мақсатты көздеп жүрген адам әдетте өзінің жұмысынан ләззат, рахат ала біледі. Соның арқасында оған басқаларға ауыр болып, қиын болып көрген нәрсе бұл адамға жеңіл болып көрінеді. Неге? Өйткені ол бұл істі шын жүрегімен жақсы көреді. Ақыр соңында ол еңбектеніп, жұмысын істеп, өзінің кәсібінде өсіп, үлкен жетістікке қол жеткізеді. Бүгін біз сендермен адамдардың анимацияға келудегі 3 түрлі мақсатын талдап көрдік. Қысқаша айтатын болсақ, ол бізде адасып жүрген адам, екіншісі қаржыны іздеп келген адам, үшіншісі өзінің жанының ләззатын іздеп, осы анимацияны сүйіп жасап жүрген адам. Ал сен осы адамдардың қайсысына кіресің? Өзің үшін шынайы жауап бер.